өздеріңізбен келіп жатырмыз. Ол айтады, сен енді сәлнаватқа барып үлгіресің ғой немене, азығатын. Сен Ташкентке барып қыдырып ялла қыламыз, өзі тамашалаймыз. Сосын ажыға кетесің ғой, деп келе жатқанбыз. Вагонның үстінде алқа-салқа отырғанбыз. Кеңес сөйкелердің кеңесінің бәрі атулы, қайсы бір бөлім шешіп қойғанбыз. Бір кезде намазды кер кезінде Шелі станциясына келіп пойыз тоқтатты. Сосын мен енді Шелінің өзінің станциясын жасында көрген емес едім. Бірақ Шелінің базарында бірнеше рет болғанмын. Әкеммен, шешеммен келіп, ол базары анау кейін Перу майдап аталып кетті. Көрген болсаң, сонда орыстың шіркеуі болатын. Осы күнде де шіркеудің орны бар. Базар сонда болатын Шелінің базары. Содан Шелі вагоннан түсіп перронда олай-былай жүрді. Осы жүрегім елжіреп кетті. Содан не болып қалды деп өзім қолға алып кеттім. Баяғы бүкіл ынтам қалды осында. Сосын ай қалғанда бұл кімге барамын, кімге білемін деймін өзімше. Сол перронда жүріп, кім пойыз 20 минут тұрады ол кезде. Әлгі Ташкентке бара жатқан пойыз. Уақыт бар. Сосын бір кезде Шаркүл деген кісінің атын білемін. Ол кісі біздің құдашамыз. Шаркүлдің әкесі Алтай. Алтай әріптің баласы. Жаңағы менің Керімбек ағамның әйелі Шәрипа деген жеңгемнің ағасы, бұл Шүрілдің шешесі. Сол қыз кезінде біздің үйге келіп кетіп жүретін, сонда есімінде қалған. Жаңағы 13-14 жастағы кезі болу керек, одан да 12 мүмкін Шаркүлдің. Інісін арқалап жүріп, өзінің кішінісін. Мұзға тайып жығылып қыстың күні. Содан екпетіне түсіп, мұна мұрлы шамал үсті матыңғырап қалған. Сонысында білем, кімет. Сосын сөйленінен білетін. Сосын әкесі бір екі рет қатталысып қатберіскеніз мен техникумды оқып жүрген деп. Сол менің білетінен білетін. Содан қалам дедіңдағы дереу. Жүгіріп келдім. Жаңаға айттым, аты Қадыр деп. Әй, Қадыр, сен қапа болма. Мен дедім, туған жері болсы. Мен бұл жерде ешкімді білмеймін дедім. Бірақ тауып аламын ғой. Мен қалу керек болып тұрмын дедім. Сәлем ата келіп барамын. Қой енді ала білінді де жоқ болмайды. Дереу сартылдап әскери кісіге жиналуына киініп шабаданды қолым алдым да түстімді қалдым. Түсіп алып шабаданды камера қырайынына өткізіп сондағы перронда жүрген кісілерден қонақ үй бар ма мұнда? Ол қонақ үй деген не қонақ үй болсын? Ана базарда деді, қонақ үй деген бір нәрсе бар базар басында. Базар басында қажекімді деді. Ол деді, сен өзің қапа жеп тұр. Жігіт екесін. Олар сені сұрап алады деді қысар түнде. Сосын не істеймін? Содан темір жол бойындағы станцияның түбіндегі үйлердің бәріне жағалай бастады. Бұл жігіт қараңғы түн бола бастады. Есімді тықылдатып айтамын, осындай мен офицермін, демобилизацияға келіп едім.
бір күн түнеп шығайын, мынау документімді сіздерге беріп қоямын дейді. Ешкім кіргізбейді. Сөйтіп қайтадан телефон келіп, Ерғаныға залажыдәді дегені бар ғой, енді сауырға отырып ұйықтап шығармын, ертең тағы бір әрекеті болар деп қайтадан телефон барып тағы бір кісімен сөйлесіп тұрғанымда бір әйел келді мына жағынан. Басында ақы жаулығы бар, келіп былай өтіңкіреп барып қайта келіп, былай жігіт не деп тұр деп сөйледі. Арадан сөйтіп еді, мына әскерлер айтқан офицер жігіт екен, осындай келіп шуғандар бар екен, бірақ анығын білмей, соныменен қонатын жер таба алмай осы осы жерде мына деп тұрды. Шырағым деп сөйледі, менің үйім былай қарап пойыздың күншығыс бетіндегі жағасында бірінші қатарда, терезелердің шам жанып көрініп тұр. Анау жерде менің үйім бар, егер мақұлдасып жүрік мен үзбейді қонып шықты сөйле. Ойбай рахмет апатай деп жаңағы кісімен әрбиіне бардым. Содан дереу қазан көтеріп палау жасап, ағасы бар екен, ағасының әйелі бар екен, өзінің баласы бар, сол кезде 3 жас па екен, ер баласы, күйеуі бар екен, күйеуінен ажырасқан екен, өзі өзбек екен. Сол шелде біздің насфальшы деген бірнәрсе деген бір өзбек кісі болған екен, оның кәсібі сол насфальш сатады. Бұл соның қызы екен. Сосын барып шешініп жуынып палауды алып келіп, палауды жеп шай ішіп болғас, жәнімді айттым, мен осылай келе жатырмын, менің осы жалпы туған жерім осы, бірақ мен туған туысқандарымның қазір қай жерде екенін білмеймін. Менің білетінім осы жерде қаныссауыттың директоры болған Әріпов Әлтай деген кісі бар, оның қызы осы менің құдашам, оның жасы сол кезде примерно осындай болған болу керек, қазір күйеуге тиген екен. Сол аты Шәркүл, бұрынның жаңағыдай белгісі бар. Егер сол кісіні тауып алсам, сол кісі маған сосын ар жағындағы қайда жүріп қайда тұратын бәрі өтеді. Сонымен жаттық, мен ұйықтап қалғанмын, жаңағы кісі таңертең тұрып алғандағы әлгі әйел шауып отырып базарға барған. Содан жаңағы таныс әйелден, әй сен Шәркүлді менің атымды білесің ба? Содан қойшы, бірден бірге базарда құлақтан Шәркүл жетеді. Осындай бір офицер жігіт келіп түсіпті, Шәркүл деген осындай апам бар деп айтады. Менің құдашам деген жоқ, апам менің жақын апам, сол менің апам еді дейді, басқа ешкім білмейді деп айтады дейді. Содан бір кезде келді жаңағы кісі, түстен келді, ойбай айналайын, үшінші таптым Шәркүлді, қазір келеді, ана базардағы алған заттардың барын үйіне апарып тастайды тағы. Үйдің адресін айтып тұр.